кез келген азамат мемлекеттік органдар мен квази мемлекеттік сектордың жұмысын бақылай алуы мүмкін мәжіліс қоғамдық бақылау туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақылдады. президент пәрменімен әзірленген құжат халық үніне құлақ мемлекет қағидатына негізделген қоғамдық бақылау жүргізетін азаматтар мекеме немесе компаниядан ақпарат сұратуға Сандардың әрекетсіздігіне шағымдануына құқығы бар қорытынды құжаттар он күн ішінде қаралып дәлелді жауап берілуі тиіс қоғамдық бақылауға 18 жасқа толмаған соттылығы бар наркологиялық немесе психологиялық есепте тұрған адамдар жіберілмейді заң аясында онлайн петиция беру тәртібі де реттеледі құжат енді екінші оқылымда қаралады Солар арқылы енді ұсыныстар хабарламалар немесе елдің тілегі жалпы рәсімделіп мемлекеттік құрылымдар немесе тиісті құрылымдар оларға жауап беру міндеттеледі сондықтан бұл да жалпы азаматтық қоғамның қалыптасуына жасалынған оңды қадам деп бағалаймыз